Кешірімді болу жүрек тазалығым. Оқыған Гүлхан Сейтқазықызы сиқырлы үн YouTube арнасына жазылып, лүпіл басуды ұмытпаңыздар. Кейде бізді ренжіткен адамға ашуланып, оны кешіргіміз келмейді. Жүрегімізде ауыр сезім қалып, соны ойлай береміз. Бірақ уақыт өте келе сол реніш бізді шаршатып, жан дүниемізді жүдетеді. Адам өмірінде түрлі жағдайлар болады. Біз ренжиміз, ренжітеміз, бірақ ренішті ұзақ сақтаған адам бақытты бола ала ма? Өмірімізді өкпемен өткізу өзімізге жасаған ең үлкен қиянат. Себебі кешірім жүректің шипасы, жан тыныштығының кілті. Бір күні ұстаз шәкірттеріне қызық тапсырма береді. Ол әрқайсына бір қап картоп беріп, егер біреуге ренжісеңдер, қапқа бір картоптан салып жүріңдер дейді. Шәкірттер ұстаздың айтқанын орындайды. Бір аптадан кейін кейбіреулердің қаптары ауырлай бастайды. Ал 2 аптадан соң картоптар шіріп, жаман иіс шығарады. Шәкірттер ұстазға келіп, «Ұстаз, бұл қапты көтеру қиын, картоптар да сасып кетті», дейді. Сонда ұстаз күлімсіреп, «Реніш те осы картоп сияқты. Егер оны ұзақ сақтасаң, жүрегің ауырлайды, жаныңды ластайды. Ал егер оны тастасаң, жеңілдеп өмірің жарқын бола түседі», дейді. Біз де осыны ұмытпауымыз керек. Кешірімді болу әлсіздік емес, керісінше адамды биіктететін күш. Кешірім өмірді жеңілдетеді. Ол бізге тыныштық, жүрегімізге мейірім сыйлайды. Егер біреу сізді ренжітсе, ашуыңызды ұзақ сақтамаңыз. Өйткені өмір қысқа, ал мейірімділік пен махаббат мәңгілік. Кешіріңіз, себебі кешірім жан тыныштығының кілті.